апан кезде даламды кезген бабамның жұмақ мекені тамың мен тасың жастан сабасың анамның құрақ етегі қиялға баты қаймағын таты туған жер сенің түрінде ат қылған талдай балалық қалды өзегің менен бөрінде алыста салған дүния жалған әуелі бәнім жетер ме жайнаған көлім ойнаған төлім жұртымның Армысыз қымбатты көрермен, қайырлы кеш. Оңтүстік телеарнасында өздеріңізбен кешкі уақытты бөлісіп отырған қайырлы кеш Шымкент жобасында жүздескенімізге қуаныштымыз. Хабарымыздың шымылдығын түрген Еңлік Байзахованың орындауында тамаша ән болатын. Көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Еңлік біздің нөмірі 55-ші жалпы орта мектептің Шымкент қаласындағы оқушысы, Қазақстан дауысы балалар жобасының жүлдегері болатын. Сондықтан да әрбір жалындаған жастың болашағы жарқын болсын деген тілекпенен біз әдеттегідей хабарымызды әнменен әрлей отырып бүгінгі сұхбатымызды бастайтын боламыз. Ал енді өмірдің өзін жалпы жыл кезеңдерімен өлшейтін болсақ, көктем ол нағыз жалындаған жастық шақтың бейнесін көрсететін кезең деп айтуымызға болады. Ендеше біздің хабарымызда қаншама
өнерлі жастарды, дарынды жастарды көретін боласыздар, кеңнен танысатын боласыздар. Сонымен біздің бағдарламамыздың бүгінгі қонақтары, жалынды жастар, заманауи мамандық иелері бүгін біздің ортамызда Дана ханым бастап келіп отырған керемет бір топтық командалық ұжымды арнайы біз хабарымызға шақырып отырмыз. Ендеше осы топтың мүшелеріменен сіздер бағдарламаның барысында жақын танысатын боласыздар. Ал біздің студиямызда отырған SMM эксперті Дана Серікбай өзінің әріптестерімен бірге келіп отыр. Нұрай Нұржанқызы, SMM фотограф және де Назерке Нұрғали қызыма биограф ортамызда. Хош келіпсіздер. Я, Дана ханым, біз білеміз, сіздің құрамыңызда, командаңызда бір емес, бірнеше өнерлі жастар бар, дарынды жастар бар. Әр қайсының өзінде ерекше қабілеті бар екенін білеміз. Топта 10-ға жуық мүше бар, иә? Сіздерде. Бүгін енді бағдарламаның барысында сәтті түскенде біз сіздермен осы топтың нағыз қабілетті жастарын арнайы шақырып, өздеріңізге таныстырмақ ниеттеміз. Сондықтан да тағы да сіздерге хош келіпсіздер демекпіз. Жалпы ән көңілдің ажары деп жатады. Сондықтан да тамаша әнменен біздің бүгінгі бағдарламамызды бастап алдық. Және де бағдарламаның барысында сіздер үшін арнайы ән шашуларымызда жетерлік. Ендеше көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын дейміз. Дана ханым, ендеше өзіңіз тоқталып атап өтсеңіз, сіздің тобыңызбен біздің көрермен қауым жақын танысып, жалпы жұмыс бағыттарыңыз жайында біліп отырса деп едік. Өйткені қазіргі таңда біздің елімізде ерекше мамандық иелері өте көп, оның ішінде бағы жанған жастар өте көп. Солардың барлығы сіздің басқасыңызда жүрген, айналаңызда жүрген жастар екен. Біз танысқымыз келіп отыр бүгінгі хабарымызда. Иә, рахмет. Бүгінгі бағдарламаға келгеніңізге қуаныштымыз. Және де мен осы SMM саласында жүргеніме 4 жыл болды. Бізде қазіргі командада 10-ға жуық адам бар. Оның барлығы әрқайсы өз ісінің мамандары. Мысал ретінде бізде Нұрай осы фото саласында 3 жылдан бері жұмыс жасайды. SMM саласында қаншама проекттермен жұмыс жасаған. Яғни бұл кісінің жасаған жұмыстары нәтижелі. Одан кейін бір клиентпен ұзақ мерзімді жұмыс жасай алады. Бізде қандай мамандар ұзақ мерзімді жұмыс жасай алады? Олар жаңағыдай өз ісінің мамандары, тиянақты, жауапкершілігі мол мамандар жұмыс жасай алады. Одан кейін бүгін бізде бағдарламада келіп отырған Назерке. Назерке осы видео саласына жүргеніне тоже 2,5-3 жылға жақындады. Басында екеуі де өз беттерінше үйренген, өздері жаңа интернеттен қарап, қызығып, одан кейін фото саласында оқып, видео саласында оқып, кейіннен осы біздің SMM саласына келді. Назеркеде де солай, жаңағыдай видео саласында мобилограф болып жұмыс жасап жатқаннан кейін ең ұзақты мерзімдегі клиенттері 2 жылдан, 1,5 жылдан солай ұзақ мерзімде жұмыс жасайды. Дәл қазір біздер командада қалай жұмыс жасаймыз? Біз проект аламыз. Яғни проект деген ол бір бизнес иесі. Мысал ретінде дәл қазіргі біздің айналысып жатқан жұмысымыз клиника. Бұл жерде адамдар келіп емделеді, жатып емделеді. Яғни сол полный бір клиниканы өзіміз продвигать етеміз де, продажаға шығарамыз. Ол дегеніміз, мысал ретінде клиенттермен келісіп, айлығына, ақшасына, біздің атқаратын жұмыстарымыздың барлығын айтып береміз. Ол жерде Нұрай ханым фотосын түсіріп береді, яғни біздің Инстаграмымызда әдемі болу үшін, жарнамаға беру үшін, одан бөлек жаңа баннерлер жасау үшін фото маңызды. Өйткені осылай процестерді көрсетіп отырамыз. Меніңше кеңінен ақпарат беруіміз керек. Иә, сондықтан бізге фото өте қатты маңызды. И соны түсіріп береді. Ал Назерке ханым бізде барлық сол Инстаграмның барлық видеосын түсіріп береді. Былайша айтқанда, дәл қазір бізде тек қана фотомен ақпарат беру жеткіліксіз. Видеомен болып жатқан процестерді, емдеп жатқан адамдарды, олардың пікірлерін, рахметтерін, солардың барлығын түсіріп бізге жеткізіп отырады. Яғни әрқайсы өзінің берілген жаңа мамандықтарына қарай бізге ақпараттарды беріп отырады. Біз сол арқылы дұрыс, жаңағыдай уақытылы, әдемі жолмен клиент алып келеміз. Сонымен қоса бізде командада визуал, сторисмейкер мамандар бар, және де сату маманы бар, сонымен қоса копирайтер. Көп адам түсінбейді, копирайтер дегенде ол біздің мысалы осылай
журналда, немесе газетте, инстаграмда бір текстер шығады, сол кезде «Вау» деп тақырып қойылады. Сол тақырыбың егер өтетін болса, сен тексті ұзақ болса да даканса оқисың. Бізде кооператив мамандары солар таргетке, рекламаға шығаратын кезде сол текстерді күштілеп жасып береді. Яғни адамдардың қажеттілігіне, олардың пайдасына шешіп береді. Ал одан кейін бізде таргетолог бар, яғни ол таргетолог маманымыз. Біздің барлық осы жасап жатқан жұмыстарымыздың барлығы уже упаковкаланады, инстаграмда реттеліп тұрады. Енді бізге клиент керек, бізге сату керек. Сол кезде таргет маманы келіп, бізді рекламаға жібереді, сол арқылы клиенттер келеді. Сату маманы сөйлесіп сатады. Былайша айтқанда, командада барлығы сату мамандары деп айтуымызға болады, иә? Өйткені заман талабы, қазіргі таңда бизнестің заманы деп жатырмыз. Қолынан іс келетін әр бір адам өзінің кәсібін ашып, жарнамалап, тірлігін дөңгелетіп, табыс таба беруіне болады. Иә, иә. Білуімше, сіздің командаңызда көпшілігі студенттер, жастар, иә? Аха. Бізде командада жаңағы не бар, тұрмыс құрғандар да бар, үйленгендер де бар, студенттер де бар. Дәл қазіргі уақытта қызығушылық білдіріп жатырған адамдардың біз несіне қарамаймыз, қандай жұмыс атқарады, немесе оның отбасылық жағдайы қалай, оған емес, оның бастысы осы жұмысты махаббатпен жасауы. И соған сай жаңағыдай командаға қабылдап бірге жұмыс жасаймыз. Иә, береке, бірлік бар жерде тірлік бар. Иә, тірлік бар дейсіз ғой, иә. Бәрекелді. Ендеше толқынмен Нұрай менен жақынырақ танысып алсақ. Аха. Қайырлы кеш, менің есімім Нұрай болады, жасым 21-де, фотограф әсіммін. Фотограф болып, негізі 3,5 жыл болды, жұмыс жасап жатқаныма, бірақ әсіммен енді 1 жыл болып жатыр. Бірақ қазірде 2 мен де айналсам. Яғни фотограф болудың өзі бір үлкен өнер ғой. Енді халыққа айта бермейтін жалпы осы фотографтардың арасында құпиялар болады ма? Иә, негізінде мысалы модельге байланысты, негізі суреттің қалай шығуына. Модельдерді суретке түсіретін болсаң, өте әдемі болып шығады, потому что олар өздері қалай суретке түсіретінін біледі. Және де суретте өздері сенімді, нақты әдемі болып көрінеді. Ал қарапайым дәл қазір барлық адам түседі ол суретке, олармен біз жұмыс жасаймыз. Давайте күліп тұрыңыз, или күлдіреміз кәдімгідей. Сол кезде біз уже кадрларды сақтап алу керекпіз, эмоцияларынша былай айтқан кезде. Иә, шынында да кейбір жаңағы инстаграмда ақтарып отырған кезде әдемі киімдер шығады, сол киімді басқа біреуге кигізсек басқаша тұрады, иә? Иә, иә. Бұл жерде фотографтардың мықты жұмысы көрініп тұр деуге болады ғой. Иә. Ең бастысы жаңағы жұмыс істейтін адам таңдау білуіміз керек, иә? Иә. Бәрекелді, керемет. Сіз де студентсіз ғой? Жоқ, мен бітіріп қойғам. Аха, қандай мамандық иесі? Актерский. Аха. Керемет, керек мамандық, иә, сіздің мына қазіргі кәсібіңізге. Бұл саланы да дамыту ойда бар шығар? Иә, негізінде жұмыс жасағам, бірақ қазір SMM саласында, фотограф саласында жүрмін. Енді Дана ханым, сіздің командаңыздағы мүшелердің барлығы өзіңізден де қосымша дәріс алады, солай ғой, иә? Кеңінен мағлұмат бере кетсеңіз, мысалға бір емес, бірнеше қасиет керек сияқты. Әрбір салан жүргізу үшін, жаңағы дамыту үшін, тіпті психологтармен де жұмыс істейтін көрінеді. Иә. Бізде негізі командаға адам алатын кезде, немесе команда жинайтын кезде, көпшілігі туған-туысын жинағысы келмейді командаға. Немесе олар мені тыңдамай қояды, есіріп кетеді деген секілді ойлар болады. Адамдарда тіпті ол кәсіп иелерінде де болады. Өзі бір магазин ашады, сатушы қылып бөтен біреуді алып келеді, өзінің адамын алып келгісі келмейді. Неге? Өйткені ол адам сөйлесу барысында өзінің несін, жаңа құндылығын түсіндірмейді, не болмаса өзінің не қалайтынын түсіндірмейді. Мысал ретінде біз командаға адамдарды алатын кезде, немесе маман алатын кезде, бірінші менде мынандай талап болатын тұғын, ол маман менің жаңағыдай өзімнің оқытатын курстарымнан өтіп алса екен деген. Неге? Өйткені біз мысалы отбасыда ата-ананың берген тәрбиесі арқылы біз отношение жасаймыз ғой, папаға, мамаға, інімізге деген секілді. Сол сияқты бізде командада жұмыс жасау үшін бір адамның жаңағыдай фундаменті болу керек та. Мысал ретінде әр маман, мысалы көп көріп жүр ғой, өзім магнумда продавец болып жұмыс істегем, официант болып жұмыс істегем. Сол кездерде мен ана жақта үйдің ерке андай қыз болып келем, ана жақта тағы бір официант солай болып келеді. Сөйтіп барлығымыз жиналамыз да жұмыс істеу барысында бізде конфликт туындайды.
Өйткені әр қайсымыз әр жерде тәрбие алғанбыз, әр жерде білім алғанбыз да. Ал сондықтан командаға сол ең бірінші фундаменті, чтобы мен айтқым келетін ойлардан, менімен бірге ойлай алатын сондай мамандарды алып, бірге жұмыс жасағымыз келеді. Өйткені бізде мысалы, бұл басқа жақтан дамып, басқа жақтан оқып келетін болса, сол жақтың правиласын бізге өткізгісі келеді. Ол кезде берекелі жұмыс шықпайды. Сондықтан команда қабылдау барысында ең қатты мән беретін нәрсе ойымыздың бір жерден шығуы. Ең үлкен мән беретін нәрсе біздің ниетіміз. Команда болудағы ниетіміз қандай. Мысалы ретінде Нұрай ханым бізге не бере алады, Назерке ханым бізге не бере алады. И сондықтан біздің ниетіміздің түбі Аллах үшін болатын болса, түбі мұсылман бай болу үшін болатын болса, түбі ата-анамызға көмектескіміз келетін деген ниеттер шығатын болса, демек біз жақсы жұмыс жасай аламыз. Бәрекелді, керемет. Амалдар ниетке байланысты дейді ғой, иә? Керемет. Ортақ ойлы жасалған жұмыстарыңыз табысты болсын дейміз. Назеркемен де жақын танысып алсақ. Барлықтарыңызға қайырлы кеш. Менің есім Назерке Нұрғалиқызы. Жалпы мобилография саласында 2.5 жылға жақын жыл болды істеп жатқаныма. Мендегі опыт көбінесе фэшн саласынан. Өзім киімді жақсы көргендіктен, стиль жағына жақын болғандықтан бутиктермен көбірек жұмыс жасаймын, киім сататын бутиктермен. Және де ұзақ опытым менде 2 жыл бір бутикпен болды. Біраз үзіліс жасап, қайтадан сол бутикпен қайтадан жұмыс бастап жатырмыз. Жалпы сол мобилография саласынан мен өзім бұрыннан видео түсірген бұрыннан видео түсіруді ұнататынмын кішкентай кезден. Сол монтаждауды, сондықтан осы салаға келдім. Негізі эсэмэм маманынан мен Дана ханымнан білім алған болатынмын. Басында самоучка болдық, кейін үйреніп білім алып, қазір осы саладамыз. Ең алғашқы жұмысыңыз жайлы тоқталып айтсаңыз. Ең алғашқы жұмысым менде сол киім саласынан болды. Өзімнің жақындарым ашты. Солар видео түсіруге ұнатасың ғой, түсіріп берші деп бастады. Жақындарыңыз дүкен ашты ғой, киім сататын, иә? Дүкен ашты, менің нағашыларым дүкен ашты. Соның видеоларын түсіріп, киімдерін түсіріп, солай опыт жинадым. Сол салада менде көбірек опыт бар, фэшн саласында жалпы. Мықты маман болу үшін іздену керек және уақыт керек екен ғой, иә? Мықты маман болу үшін қазіргі заманға сай көзқарас керек. Қазіргі көзқарастар минимализмға кетеді, переходтармен, қазір көріп жатсаңыздар, биткен кезде киім кие салады деген сияқты. Сондайларға кішкене креатив болу керек адамда. Креатив болу үшін сен соған сай видеолар көрін керексің. Көрген сайын сенде взгляд өзгереді, минимализмға жақын боласың, солай заманға сай өзіңе жақын видеоларды алып, өзіңнің жасап шығарасың. Иә, шынында да күнге бір жаңалық шығып тұрады. Инстаграмды ашып қарасақ, әр дүкеннің инстаграмына кіретін болсақ, әр қайсында бір жаңашылдық көруге болады. Бір күні жаңағы киім ауысып кететін түрлері бар, жаңағы жоқ болып кететін, бірден басқа киім киіп шығады. Осындай көп деген түрлерін көріп жатамыз да, бұның барлығы ізденістен туындаған дүние ғой. Ізденістен және опыттан, теория мен опыт бірге болған кезде, негізі мобилография саласында опыт көбірек керек. Себебі камерамен жұмыс. Және идея мықты болу керек, иә? Идея мықты болу керек, взгляд көзқарас мықты болу керек. Өзіңнің көзқарасың болса, сен уже жеке тұлға болып, мобилография саласында өзіңді орныңды ала аласың да. Және де мобилография саласы атмосфераны жеткізе алу. Қазіргі, дәл қазіргі моментте түсіріп жатырсыз, сол түсіріп жатқан атмосфераны музыкамен әрлеп, переходтармен әдемі ғып көрерменге жеткізетін болсаңыз, просмотрлар көп болады, сіздің ахватыңыз көбейтеді деген сияқты. Ол да сатылым қалып келеді. Жаңашылдықты ең бірінші қайдан үйренесіздер? Мүмкін бұл жаңа өзіңіз айтып отырған жаңа переходтар дейміз ғой, қазіргі тілмен айтқанда. Бірінші шетелде шығып жататын шығар, иә, осындай дүниелер. Немесе өздеріңіз ойлап тауып жатасыздар ма? Ең бастысы осындай дүниелерді қайдан аласыздар? Басында негізі көп адамдарға көреміз, қайталаймыз басында. Американдықтар қазір көбірек түсіріп жатыр, бірақ олар камераға түсіреді. Ол камераға түсірген затты біз телефонға түсіріп бастаймыз да, переходтарды солардан алып, шабытты солардан аламыз. Ол күшті түсіріпті деп, біз қайталап көріп, өзіміздікін құрастырып бастаймыз. Мысалы, бір қайталауда только айналып переход жасайтын болса, келесі бір видеода басқаша жасайды. Сол екен ұштастырамыз. Көзқарасқа байланысты. Өзіңнен қосасың, иә? Өзіңнен қосасың, иә. Өзіңнен шыққан кезде ғана видео өтеді. Ал біреуден қайталаған уақытта ешқандай видео просмотр жинамайды. Уже эмоция сыйлап қоясың да видеомен.
адамға. Сен эмоция өзіңнен шығып, өзіңнің эмоцияңды сыйлаған кезде просмотр жақсы жинайды. Бұл үшін нағыз позитивті болуымыз керек қой. Позитивті және өзінің ісіне махаббатпен, сеніммен қарап көрсету керек. Бәрекелді, керемет. Олай болса, осындай әдем әңгімеден кейін дәл өзіңіз айтып өткендей, позитивті жақсы бір жас әнші біздің хабарымызға бүгін арнайы келіп отыр. Бегарыс есімді жігітіміздің әнменен бағдарламамызды ары қарай жалғастырсақ деп едім. Біздің көрермендерімізге де көтеріңкі көңіл күй сыйлайық. Әркез позитивті болып жүріңіздер деп отырып, Бегарыс Толқынбектің орындауында қайда барса бос адам жоқ, қыбырлап жүр, тірлік етіп дейді. Шынында да. Тірліктеріңіздің табысты болуына тілектеспіз. Ендеше Бегарыстың дәл осы әніне кезекті берейік.
айтып айтпай не керек. Ауласы да қаласы да керемет. Петка это Шымкент. Анда болсын, мұнда болсын. Той жасайтын дүркіретіп. Қайда барсаң босаным жоқ. Қыбырлап жүр тірлік етіп. Телеарнасында қайырлы кеш Шымкент. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Көтеріңкі көңіл күймен жақсы ән тыңдап алдық. Ендеше әрі қарай біз бүгінгі студия қонақтарымен әңгімемізді өрбітетін боламыз. Дана ханым бүгін бастап келіп отырған керемет Сах медиа тобы, былайша айтқанда атауларымыз. Өте ерекше атау. Әсел есімді, Нұрай есімді тағы да топта аруларымыз бар. Олардың да біз пікіріне қазір құлақ асып, жалпы кеңестерін тыңдасақ деп отырмыз. Алдымен өзіңіз мәлімет бере кетсеңіз. Бізде Әсел осы менде, СММ несінде курсында ең алғашқы потокта оқыған. Сол кезде ол өзі жаңада өз бетінше үйреніп, визуал, история, дизайн, жаңа соған икемі болатын. И бізге келгеннен кейін, примерно бір 3-4 айдан кейін менде Әселге деген бір не болды, жаңадай ұсыныс тастадым. Бізде командада, өйткені мен басында сабақты бастаған кезде бәрін өзім өтетін едім. Визуалды өзім өтетін едім, одан кейін менде в основном жаңадай ұйымдастыру, жаңа сөйлесу, келісу жағына болған екен, ол жақтағы білімдерім уже азайып кетер еді. Өйткені заман талабы жаңашылдықты қалайды. Ізденісті қалайды. Ал мен бір өзім визуалды да, мысалы Нұрайдың да фото саласын зерттеп, Назеркенің переходтарын жаттап, ол бәрі болған екен, бір адам үлгермейді моральна. Сонымен сапа кетіп қалады дейсіз ғой. Иә, өйткені сол баяғыда қалып кеткен білімді үйрету бергеннен нәтиже шықпайды да. Сөйтіп Әсел ханымға мен ұсыныс тастадым, бізге визуал, сторис мейкер сабақтарынан бересіз ба деген секілді командаға шақырдым. И сол кездерде ол кісі как раз жалғыз СММ-ді ғана оқып қоймай, өзі дальше басқа да визуал сабақтары, өзін тағы да дамытып жүрген екен. Сол кезде сөйтіп алғаш рет командаға келді, біз бірге жұмыс жасадық. И дәл қазіргі уақытта сол жаңадай командада бізбен бірге жұмыс жасаған кезде проекттерде сторисмейкер және де дизайн несі бойынша, мамандар бойынша жұмыс жасайды. Ендеше қазіргі таңда өзіңіз айтып өткендей визуализатор, сонымен қатар сторисмейкер болғысы келетін жастар өте көп екен. Ендеше дәл қазір Әсел Нұрғалиқызының кеңесіне кезекті берсек, Әселдің жастарға айтар қандай кеңесі бар екен дәл осы саланың маманы ретінде. Экранға назар аударайық. Баршаңызға қайырлы кеш, Шымкент қаласының тұрғындары. Менің есімім Әсел. Негізі СММ саласында менің жүргеніме 2 жыл болды.
дәл қазіргі уақытта мен командада, осы Сахмедиа командасында сторисмейкер және де визуализатор маманы болып жұмыс жасаймын. Негізі өзім дизайнға қатты қызығамын, сондықтан да дизайн мен негізі визуал екеуі бір сала болғандықтан, мен көбіне дизайн жағына, өзім оформление жағына икем болғандықтан, осы салаға қатты жақын болдым. Және де бұл жерде көрермендерге айта кететін менің негізгі кеңестерім, және де оның дәл осы мамандықтың қандай не атқаратын туралы айта кететін болсам, бұл жерде негізгі сторисмейкер мамандығы біздің алған проекттеріміздің барлық стористарын жүргізеді. Яғни 24-7 стористар үзілмеу керек, араға уақыттар салып деген сияқты күнделікті стористарын біз салып отырамыз. Яғни біз мысалы үшін бір бутикқа кірген кезде, немесе басқа да бір инстаграмға кірген кезде оның стористары тұрады. Дәл сол стористарын салып отырған ол сторисмейкер мамандары. Ал визуал дегеніміз бізде инстаграмымыздың, полный аккаунтымыздың упаковкасы, яғни оның әдемі көрінуі деген сияқты. Егер де біздің визуалымыздың, инстаграмымыздың упаковкасы әдемі болса, ол біздің сатылымға алып келеді. Сондықтан да барлығы бір-бірімен үйлесіп, әдемі деңгейде болуы керек. Және де менің көрермендерге ұсынатыным, егер де осы визуализатор, сторисмейкер мамандығына қызығатын болсаңыз, сіз өзіңіздің сізге ең басты назар аударатын ол қасиет, ол тиянақтылық. Яғни бұл жерде барлығы шашыраңқы емес, өз орнымен, өзінің тиянақтылығымен тұру керек, және де барлығы өте түсінікті тілде сауаттылық өте жоғары болу керек. Сол сияқты сату маманының маңыздылығы өте жоғары бұл командадағы. Әрі продюсер, әрі сату маманы Нұрай Нариманқызы сіздерде топта. Керемет белсенді мамандардың бірі екен. Нұрайдың қызмет туралы не айтар едіңіз? Жалпы сату маманы деген ол әрбір адамның, осы бизнесті там-там деген адамның әрбірінің бойында болу керек е, бұндай өнер. Бұл да бір үлкен өнер ғой. Иә, сату өнер ғой. Бізде жалпы Нұрай осыдан қателеспесем, 2 ай, 1 ай алдын бізге командаға келді. Біз осы уақытқа дейін жұмыс жасадық. Өзіміздің курстарымызды саттық, проекттермен жұмыс жасадық. Бірақ сатуға келген кезде қатты қиналатын едік. Клиенттер келіп тұрады, таргеттен келтіреміз, видеодан келеді, фото, визуал, история қызып келеді. Бірақ сатуға келген кезде ол жақсып қала береді командада ше. Солай. Одан кейін біз түсіндік, командаға сату маманы керек екенін түсіндік. Біз өзіміздің жасайтын курстарға, одан бөлек тағы да үлкен алатын проекттерімізге. Сонымен Нұрайға хабарластық. Ол кісі сол Қазақстанның мықты-мықты сату маманынан оқыған. Сосын өзі де қосымша онлайн жаңадай курстар өткізеді. Сөйтіп шақырдық командаға, сонымен бірге қазір жұмыс жасап келеміз. Шынында да ендігі біз алдында өзіміз сатып жүретін едік қой. Әсел ханым сататын еді, Назерке ханым болса, о сөйлеседі деген секілді әркім әйтеуір қолы болса адам сата беретін еді курсты. Ол кезде уже жүйесіз болатын еді да. Сонымен Нұрай ханым келгелі қазір бәріміздің миымыз тыныш. Ол кісіге бүкіл клиенттердің номерлері келеді, заявкалар келеді. Өзі сөйлеседі, құндылығын түсіндіреді, бағасын қояды. Сөйтіп барлығын солай сатып жатыр. Қазір командада жұмыс әлдеқайда жеңілдеген. И сол арқылы қазір сатудың несі өсіп жатыр командада. Нәтижесі болып жатыр. Бәрекелді. Олай болса, осындай мықты сату маманынан кеңес болсын. Аха. Біздің көрермендерімізге экранға назар аударып, Нұрай Нариманқызы сату маманының кеңесіне назар аударайық. Және де біздің бағдарламаны көре отырып, біздің әрбір көрерменіміз дәл осы салаға келуге үлкен бір қадам жасай алатынына мен сенім артып отырмын. Ендеше назар салайық. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Менің есімім Нұрай, жасым 20-да, сату маманымын. Негізінде кез келген экспертке сатуды білу керек. Сату негізінде көп адамдар айтады, сату өнер деп. Негізінде ол сату қабілет. Ол опыт арқылы келетін қабілет. Оны кез келген адам қалыптастыра алады. Сату маманы болу үшін сатуды біліп туылудың қажеттілігі жоқ. Менің айтар кеңесім, кез келген эксперт курс сататын болсын, услугаңыз болсын, товарыңыз болсын, ол сатуды міндетті түрде білу керек. Сатудағы ең басты білу керек нәрсе ол өзіңе деген сенімділік және сенің өніміңе деген сенімділік. Егер сіз курс сататын болсаңыз, онда сіз курсыңыз өзіңіз алғыңыз келетіндей сондай бір идеальный курс болу керек та, сонда сіз оны өзіңізге деген сенімділікпен оны сата аласыз. Ал егер сіздің услугаңыз болатын болса, сіз өзіңіздің эксперттілігіңізге сену арқылы сіз ол
услугаңызды сата аласыз, өзіңізге сенімділік арқылы. Және сіздің товарыңыз болатын болса, сіз егер жаман нәрсе сатпайтын болсаңыз, онда сіз өзіңіздің өніміңізге сенесіз, ол кезде де өзіңізге деген сенімділік арқылы сататын боласыз. Ал сізден клиент алу үшін ол клиенттің өзіне сенімі болу маңызды да. Ал ол клиент өзіне өз-өзіне сену үшін сіз оған нәтижеңізді көрсету керексіз. Міне, мен мынандай нәтижеге жеткіземін, сен тек өзіңе сенсең болды. Деген сияқты сөздермен сіз оған өзіңіздің курсыңызды, услугаңызды немесе товарыңызды сата аласыз. Өзгеруді жалпы неден бастау керек? Қазір көп адамдар жақсы жаққа өзгеруді қалайды, бірақ неден бастарын білмейді. Мен айтар едім, өзгеру үшін ең алдымен жақсы жаққа өзгеру үшін адам ең бірінші ойын өзгерту керек. Сіз қандай көзқараспен сыртқа қарайсыз, сіздің өміріңіз тура сондай көзқараспен өзгере бастайды. Сіз айналаға жақсы көзқараспен қарап, барлық жақтан тек жақсылықты көре алатын болсаңыз, мысалы, алдыңызда, қарсы алдыңызда бір адам тұрса, сіз ол адамның тек жақсы жағын ғана көре алатын болсаңыз, егер ойыңызды өзгерту арқылы ол адамнан тек жақсылықты көре алатын болсаңыз, демек сіздің өміріңіз де жақсы жаққа өзгереді. Ал сіз тек қана айналаңызда негативтерді көріп, тек айқай-шулар, ұрыстар, сондай бір жаман қасиеттерді ғана көре беретін болсаңыз, сіздің өміріңіз де алдағы уақытта сондай негативтерге, сондай қорқыныштарға толы болып солай өзгереді. Сондықтан ең бірінші өзгеру үшін адам бірінші өзінің ойын өзгерту керек. Шында да ең қажетті кеңестер алдыңыздар деген ойдамыз. Өте керекті кеңестер. Жаңа айтып қалдыңыз, ең басты жоспарлап алуымыз керек деп, иә? Енді жалпы жоспарлау тек қана сату мамандары емес, кез келген адамға керек сияқты. Өйткені шында да көбіміз жоспарлай бермейміз күнделікті тіршілігімізді. Ендеше біздің осы мамандарымыздың тағы да бір кеңесіне құлақ аударайық. Қалай күнді жоспарлау керек екен, иә? Давайте Назерке ханым айтып берсін жоспарлау туралы, иә. Күніңіз қалай жоспарлайсыз? Мен жалпы күнімді өзімнің өздерімен, проекттермен сөйлесе аламын. Өзіміз аптаға қойып қойғанбыз. Мысалы, понедельник, среда, четверг деген сияқты сол күндер фотосессия болады деп. Сол күндерге ешқандай план қоймаймын. 2 сағат фотосессия болса, соны алдын ала белгілеп қоямын. Бірінші апталықты реттеп болғаннан кейін күндік кете береді ары қарай. Құлшылық бар деген сияқты соларды қосып, сонымен қатар сол Дана ханым айтып кеткендей, бізде гибкий график қой, өзіміздің қалаған уақытқа қоя аламыз. Азанғы уақыт болса, азанғы уақытқа, кейбір күндері после обедке қойып жатамыз. Кейде түнімен монтаж жасап, күндіз ұйықтап жататын кез болады да, бізде сол кезде после обеда нелер қойғанбыз. Кейде аптаның жоспарлап қойған күннің өзінде заказ келіп қалады. Түсіріп бере аласыз ба, бізде фотосессия бар деген сияқты. Сол кезде аяқ асты фотосессияға кетіп қалатын кездер болады. Жалпы менің күнім сол проекттерімді жоспарлаумен, аптамды жоспарлаумен, сонымен командалық бізде аптаға қойып тастағанбыз. Мына күні рухани кездесу болады, мына күні жиналыс болады. Бізде алдын айтып кеткендей клиниканы алған болатынбыз. Соны жоспарлаймыз. Осы аптада қандай контент жасаймыз оған, қалай сатамыз деген сияқты. Сол бойынша видео түсіріп келем. Бұл кісілер маған айтады, соны түсіріп кел деп, соны түсіріп келемін деген сияқты. Апталық жиналыста командамен жиналыстар болады менде. Сосын күндікте өзімнің жеке өміріме байланысты пландарым кете береді. Яғни бір күнді ғана емес, бір апталық, бір айлық жоспар жазып қоюымыз керек қой, солай ғой, иә? Қазір енді даму заманы деп жатырмыз. Көп адам жақсылыққа, өзгеруге қарай ұмтылып жатады, иә? Ол үшін неден бастаймыз өзгеруді деген сұрақтар көп туындап жатады. Біреулер айтады, ерте тұрудан бастаңыз дейді. Сіздер қандай кеңес айтар едіңіздер? Жаңа біздің бағдарламада өздерінің кеңесін айтып отырған мамандардың да пікірін қазір тыңдап көрсек. Әсел менен Нұрайдың пікірін қазір тыңдайық. Жалпы неден бастаймыз? Әрбір адам қалай өзгерген дұрыс? Жалпы ол бізге қаншалықты керек? Экранға назар аударайық. Біздің негізгі күнделікті азаннан кешке дейін өтетін күнімізде жоспардың алатын орны өте маңызды. Мысалы, біз әр күн сайын түнде жатардан алдын келесі күнімізді жоспарлауымыз керек. Әрине, біз білмейміз келесі күн болатын, бірақ сонда да жоспармен болу керек. Себебі жоспар бар жерде барлығы өзінің орнымен, өзінің тиянақтылығымен болады. Мысалы үшін, әр күнімізді біз жоспармен бастайтын болсақ, біз сол күні барлығына бірдей үлгере аламыз.
аламыз. Мысалы, айтады ғой, жоспарды, егер де сенің жоспарың болмаса, сен біреудің жоспарымен жүресің дейді. Сондықтан да, мысалы, біреу айтады, жүр ар жаққа барып келек, мына жаққа барып келек деген сияқты жағдайлар болмау үшін әр адамның өзіне жоспары болу керек. Және де, ол жоспары болған адамның жауапкершілігі өте мол болады. Жалпы мен күнімді қалай жоспарлаймын. Мен жалпы бір күнге ең маңызды деген бір екі істі қана қоямын. Тек сол істің айналасында ғана заттарға мен фокусты қоямын да, тек сол арқылы ғана жоспарлаймын. Бір күнге мен көп деген заттарды жоспарламаймын. Мысалға, мен бұрын көп бір күнге 10-15 шақты жоспар құрып, соның барлығына үлгеремін деп ойлайтын едім. Бірақ адам болған соң, кейде ерінесің, кейде жалқаулығың ұстап қалады, көп нәрсеге үлгермейсің. Сондықтан дәл қазір менің техникам, сіздерге айтатын, бір күнде ең маңызды деген 2 немесе 3 қана маңызды жұмысыңызды, басқа фокусыңызды соған қойыңыз, және соның айналасындағы заттарға ғана жоспарлаңыз, сол жұмысқа байланысты заттарға ғана фокусыңызды қоясыз, сол кезде сіз өзіңізге де сенімділігіңіз оянады, келесі күнге де дұрыс жоспарлай аласыз, және сізде ешқандай жалқаулық, еріншектік, мотивацияңыз сөніп қалмайды. Сондықтан тек маңызды заттарға ғана фокусты қоюларыңызды сұраймын. Бір күнде барлық нәрсеге үлгеремін деген ой, ол қате ой. Ең маңызды нәрселерді қана жасаңыздар. Қайырлы кеш, Шымкент. Оңтүстік арнасында сұхбатымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз қазір ғана Әсел мен Нұрайдың әдемі кеңестерін тыңдадық. Керек кеңестер әрбір адам үшін. Енді сіздердің де пікірлеріңіз білгіміз келіп отыр. Өйткені бұл салада зерттеу жасап, қаншама еңбектер жасап жүр екенсіздер. Адам әркез жақсыға қарай ұмтылу керек, жақсыға қарай жаңа қадам жасау керек деп жатамыз. Сол қадамды неден бастауымыз керек? Сіздердің пікіріңізше. Бірінші ниеттен бастау керек, дұрыс ниет қою керек, одан кейін әрекетке көшу керек, одан кейін бар нәтиже болады. Адамдар ондайда айналасының барлығын ондайда анау мынандай, ана адам мынандай дейді да, бірақ бірінші адам өзі өзгерсе, жақсы жаққа айналасының барлығы жақсы адамдар болады. Өзіміз мысалы позитивті көңіл күйде жүретін болсақ, сенің айналаң да дәл солай болады. Егер де сіз өзіңізде мысалы байқайтын шығарсыз, көңіл күйіңіз түсіп жүрсе, айналаңыз дәл солай қабылдайсыз, көңіл күйі түсіп жүрген сияқты қабылдайсыз. Ешкім жақпайды. Ал сіз өзіңіз позитивті, көңіл күйді күшті болып жүретін болсаңыз, дәл айналаңыз солай көрінеді. Сондықтан адам өзгеден емес, өзіңнен бастап бірінші өзгеруге тырысу керек. Одан кейін барып уже ниетін дұрыстап, әрекетін жасай берсеңіз, нәтиже болады. Главное, дұрыс мақсаты болу керек, да, арманы болу керек. Керемет. Сіздің тәжірибеңізде қалай, Дана ханым? Менде мынандай. Мысал ретінде адамдар өзгергісі келеді, бір айда бір күшті болып кеткісі келеді, бір аптада бір супермен болып кеткісі келеді. Бірақ оның барлығы дұрыс, миымыз сенгені жақсы, бірақ мен айтар едім, ең алғашқы өзгеруді әдеттер қалыптастырудан бастаса деп айтатын едім. Неге? Өйткені біздің өміріміз әдеттерден тұрады да. Біз ол әдеттерді күнделікті қайталау арқылы біз өзімізге мінез жаңартамыз да. Егер жаман әдеттер қалыптастырып жүрсең, жаман мінез пайда болады. Ашуланасың, боқтайсың, айғайлайсың. Жақсы әдеттер қалыптастырсаң, жақсы адам боласың, жақсы мінез болады да. Ал енді біз мына нәрсені түсіну керекпіз. Ол мінезіміз біздің тағдырымыз да. Сенің мінезің қандай болады, сен тағдырың тура солай. Сондықтан бәрін бірге, бізде мынандай ғой, адам бүгін мотивацияға толып алады да, ал ертеңнен бастап өзгеремін дейді, таңғы 7 жүгіру, бәрін жазып тастайды әдеттерін. Дұрыс болады, оны 3 күн істейді, бірақ 3 күннен кейін ана адам таппайсың. Құрсын шығар, ертең өзгеремін қалып кетеді да. Сондықтан мен айтар едім, жауапкершілік керек қой бірінші. Иә, айтар едім, ең бірінші бәрін үйіп алмай, бір әдетті қалыптастыр. Бір аптада қалыптастырасың ба, 10 күнде қалыптастырасың ба, таңертең тұруды, басқа ешқайсын жазба, қалған папланы өз кете береді. Таңертең бір апта ерте тұруге қой. Ерте тұрасың, уже саған үйреніп кетесің, одан кейін барып бір аптаны жүруге қой. Сосын барып бір аптаны кітап оқуға қой. Солай жеке-жеке алып келген кезде ғана бізде нәтиже болады. Атак бәрін бірге қойып алып, сосын жасамай қойғаннан көрі осы көбінесе менің тәжірибемде жақсы келеді. Ерте тұру үшін ерте ұйықтау керек. Ұйықтау керек. Жақсы. Айтылатын жақсы кеңестер өте көп. Өйткені жас болсын, кәрі болсын, қазіргі таңда заманның ағымымен жүріп, жаңашылдыққа ұмтылып жатыр ғой. Сондықтан да үйде отырған аналарымыздың өзі, жаңа өзіңіз айтып отырсыңыз, кәсіп бастап, сіздердің онлайн көмектеріңіз арқылы дамып жатыр деп. Сондықтан да еш уақытта еш нәрсеге кеш емес. Ең бастысы ниет болса болды. Қандай тағы жоспарларыңыз бар? Бөлісесің.
жоспарларымыз көп, бірақ ең бірінші жоспарымыз командамен шетелге шығу. Қай ел, қай жер айтқымыз келмейді пока. Оны сосын көре жатармыз, бірақ ниетіміз сол бірге шығу. Одан кейін сол ең басты бізге берілген жауапкершілік өзіміздің мамандығымыздың мықты маманы болу. Номер один ол алаққана ғой енді. Бірақ осы мамандардың арасында жақсы, сапалы маман болғымыз келеді. Неге? Өйткені ол клиенттің проблемасын шешетін, на жақта қиналып жүрген халыққа көмегіміз істетін, сондай бір мықты маман, мықты команда болғымыз келеді. Алдағы жоспарларымыз тек соның бағытында. И мүмкін командамен бірге басқа қалаға кету тағы да жоспарда бар. Оның барлығын уақытты дегеле көре жатармыз. Тілектеспіз біз де сіздерге. Ниеттеріңізге жете беріңіздер. Ұлы Абайдың өзі де айтып өткен ғой, бес нәрсеге асық бол, бес нәрседен қашық бол. Адам болам десеңіз, өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Бес асыл іс көнсеңіз талап, еңбек терең ой, еріншек қанағат рахым ойлап қой. Қанағат рахым ойлап қой дейді. Осы Абай айтқандай, осы асыл қасиеттер әрбір адамның бойынан табылсын деп тілейміз. Ал енді жалқаулық, енжарлық, кейінге қалдыру, оның барлығын ысырып тастауымыз керек қой. Жақсы, керемет кеңестер болды. Бүгінгі кеште біздің көрермендеріміз жақсы кеңестер, әдемі сұхбаттар тыңдап, әдемі әуендер тыңдай отырып, рухани да жалпы мамандардан керекті кеңестер алып деген ниеттеміз. Көп рахмет. Істеріңіз үлкімді болсын, командаларыңыз үлкейе берсін, халыққа лайым пайдаларыңыз тигізіп жүре беріңіздер. Көп рахмет. Қымбатты көрермен, әрбіріңіздің шаңырағыңызда тек қана сәттілік, үлкен бір қадам бассын дейміз. Сол сәттіліктің арқасында еліміздің болашағы жарқын болсын дейміз. Біз сіздермен қашанда біргеміз. Бұйырса келесі аптада қайырлы кеш Шымкент деп қайта жүздескенше дін аман болайық. Сау болыңыздар. Ертісімен еділ жайық, елге саяу ай.
ертісіме не дәл жайық елге саяулаймағым сұң ой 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 ой